Алматыда жөндеуден өтіп жатқан Есентай өзені арқылы өтетін көпір құрылысы мерзімінен бұрын аяқталады. Мердігер нысанды 1 қыркүйекте пайдалануға береміз дейді. Еске сала кетейік, қалпына келтіру жұмыстары өткен айда басталған еді. Есентай өзенінен өтетін көпірді тексеру барысында комиссия апатқа дейінгі нысан деп шешім қабылдаған. Көптеген ақауы бар екендігін сараптамалық зерттеу нәтижесі де көрсетті. Ал бұл жағдай оның жүк көтергіштігі мен қауіпсіздігіне кері әсер ете бастаған. Көпір 1980 жылдары салынған, содан бері жөндеу көрмеген. Қазір көпірді кеңейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның нәтижесінде жаяу жүргіншілер жолағы да кеңейе түседі. Пандус пен веложолақ талапқа сай болады. Екі көлік жолағы қосылып енді 8-ге жетеді. Негізінде мұндай көпірді жаңартуға 9 айдай уақыт керек. Ал біз 3 айда аяқтап қолданысқа береміз. Әрине сапасын барынша қадағалаймыз. Жөндеу жұмыстары барысында ригель күшейтіледі. Аралық құрылыстың плиталары жаңартылады. 96 арқалық ауыстырылады. Асфальт бетон жабыны салынады. Алматы большой мегаполис. Нам поставлена задача закончить. Әрине, көпірді толығымен жауып тастап, оны дереу қалпына келтіруге кірсек, бізге оңайырақ болар еді. Бірақ олай жасауға болмайды. Алматының үлкен мегаполис, оның үстіне Әл-Фараби даңғылында қозғалыс көп екенін жақсы білесіздер. Автокөлікте тұрғындар да көп жүреді. Сондықтан барлығын емес, әр жерінен шектеу қойылды. Экспериментальным асфальтом. Күзде оқу жылы басталысымен көлік ағыны ұлғаяды. Осыған орай қала әкімінің тапсырмасына сәйкес құрылыс бригадалары 2 ауысымда жұмыс істеп жатыр. Бұл құрылысты мерзімінен бұрын аяқтауға мүмкіндік береді. Қарлығаш Қайыпбекова, хабар Алматыдан.